Аудан әкімдерінің ел алдындағы есептік кездесулері жалғасуда. Жәнібек ауданының әкімі Азамат Сафималиев өткен жылғы жетістіктер мен алдағы жоспарлар туралы баяндады. Есепті кезеңде негізгі капиталға салынған инвестициялар көлемі 219%-ға, құрылыс жұмыстары 206%-ға, тұрғын үйді пайдалануға беру 116%-ға өскен. Жұмыспен қамтудың жол картасы аясында 6 жоба жүзеге асырылған. Жәнібек ауданы облыстың қиыр батысында Ресейдің қақпасында орналасқан. Шекарадағы ауданның әлеуметтік экономикалық дамуы қарқынды. Аудан әкімі Азамат Сафималиев өткен жылғы есептік кездесуде 26 ұсыныс ескертпе келіп түскен, оның 21-і оң шешімін тапқанын айтты. Жылартқан сайын тұрғындар тарапынан көтерілген мәселелердің сипаты жалқыдан жалпыға ауысып келеді. Есептік кезеңде Ұзынкөл су каналын реконструкциялау, Талов ауылындағы мәдениет үйін күрделі жөндеу, Жәнібек Талов кіші өзен автомобиль жолын орташа жөндеу, Ұзынкөл ауылына кіреберіс жолды орташа жөндеу сынды ауқымды жұмыстар атқарылған. 2020 жылы өңірлерді дамыту бағдарламасы аясында Тегісшіл ауылына таза ауыз су келіп жетсе, биыл Майтүбек ауылында су құбырының құрылысы басталады. Бұл мақсатқа республикалық бюджеттен 219 миллион теңгеден астам қаржы бөлінген. Оған қоса Еңбекші ауылына ауыз су құбырын тарту үшін жобалық сметалық құжаттама жасақталған. Аудан әкімінің айтуынша, 9 ауылдық округ орталықтарын ауыз сумен қамту деңгейі 100% құрап отыр. Мемлекеттік қолдаудың нәтижесінде жеке тұрғындардың ауыл шаруашылығы құрылымдарына қарай ірленуі байқалып, мал саны артуда. Аудан басшысының мәлім деуінше, мүйізді ірі қараның 74%, ұсақ малдың 60%, жылқының 90%, түйенің 100% ауыл шаруашылық құрылымдарында шоғырланған. Аудандағы шаруа қожалық саны 366-ны құрайды. Ауданда мал азығы дақылдарын егу жұмыстары қолға алынды. Мысалыға, елді шаруа қожалығы 100 гектар алқап арпа егіп 50 тонна өнім жинаса, Қобас шаруа қожалығы 150 гектар жерге күздік қара бидай егіп, былтырғы қуаншылыққа байланысты 100 гектар алқабы есептен шығарылып, 50 гектар жерден 20 тонны өнім алды. Сонымен қатар, осы шаруашылық 200 гектар жерге құмай егіп, 150 тонны мал азығын жинады. Жәнібектегі жақсы істің бірі Жақсыбай ауылындағы 40 жылдан бері жөндеу көрмеген орта мектеп балабақша кешенінің күрделі жөнделуі. Аудан орталығында орналасқан Алма Оразбаев атындағы негізгі мектепте дене шынықтыру спорт залы мен асхана мүлдем болмаған еді. Былтыр қажетті қаражат бөлініп, білім ордасында заманауи спорт залы мен асхана пайдалануға берілді. Азамат Сафималиев пандемия қиындығына қарамастан жұмыспен қамтудың 2020-2021 жылдарға арналған жол картасы бағдарламасы аясында Жәнібек, Талов, Күйгенкөл және Ақоба ауылдарындағы мәдениет ошақтары жөндеуден өткен мәлімдеді. Есепті кезеңде Жәнібек Талов кіші өзен автомобиль жолының 25 шақырымының 13,3 шақырымы орташа жөндеуден өткізілсе, қалғаны биыл жөнделетін болады. 2021 жылы Жас Қайрат ауылына кіреберіс автомобиль жолын күрделі жөндеу, Жәнібек ауылындағы қос қабатты 12 пәтерлік 2 тұрғын үйдің құрылысын аяқтау көзделген. Қазақта сөз бар: жол азабын жолаушы біледі дегенде, сондықтан бағанадан мен өзімнің баяндамамда атап өттім. Биылғы жылы былтыр басталған жоспар бойынша 2 жылға созылған 25 шақырым биылғы, яғни Талов ауылдық округінің құрылысынан бастап Жәнібек ауылына шейін жол толығымен салынады. Бұйырса, бұдан бастап ана баяндамамда атап өткендей 21 шақырымға қазір жобалық сметалық құжаттамамыз дайын толығымен. Енді оның бәрі өздеріңіз түсінесіздер, қаражатқа байланысты. Бірақ атап өткім келеді, ең бастысы бұл жұмыс басталды. Шалғай ауданға апарар жолдың жайсыздығы қаржы институттарын дамытуға да кедергі болып отыр. Өйткені аудан халқы ақшаны тек Қазпошта арқылы ғана аударады. Банктер болса, банкомат қою үшін жолдың алыстығын алға тартады. Аудандағы басты мәселенің бірі дәрігер тапшылығы. Педиатр, кардиолог, лор және гинеколог мамандарға жет. Аудан әкімінің есебін селекторлық режимде қабылдаған облыс басшысы Ғали Есқалиев медициналық кадрлар даярлауға гранттар бөлу биылда жалғасатынын айтып өтті. Дәрігер болғысы келетін түлектер көп болса, гранттар саны артатынын айтты. Тағы бір сұрақ аудастарымыз көтеріп жүрген, бұл Жәнібекке техникалық су құбырын жүргізу. Енді аудан әкім былтыр алдын ала жобаны жасап қойған, бірақ біздің сарапшылардың пікірі бойынша кейбір жұмыстарды жобаның ішінен алып тастауға болады, сондықтан тағы да осы жобаны қарап, несін сомасын және құрамын өзгертуі керек. Былай жалпы Жәнібекке әрине техникалық суды жеткізуіміз қажет. Мен жоспарымда бар ол сұрақ, біз оны жасаймыз. Есептік кездесуде тұрғындар Жәнібек Ресей шекарасындағы бекетті жөндеу мәселесін көтерді. Бұл сұраққа облыс басшысы жауап берді. Ауданға және облысқа қатысты сұрақ емес, ол жалпы екі мемлекеттің арасындағы мәселе. Осы пункті оңтайландыру пункті
жаңарту үшін әрине қаражат керек болады. Оны қаражатты бөлу үшін мына пунктің мәртебесі өзгеру керек. Енді оның мәртебесін өзгеру үшін мына екі жақты келісім шартқа осы пункті енгізгіміз келеді. Келесі екі үкіметтің арасындағы форумға біз осы сұрақты қайта көтеретін боламыз. Жәнібек ауданының алдағы жылдардағы әлеуметтік экономикалық дамуы орта мерзімді аймақтық даму бағдарламасында айқындалған. Жоспарланған іс-шаралар есептік кездесуде тұрғындардан келіп түскен ұсыныс пікірлер негізінде толықтырылатын болады. Динар Жұмабекқызы, Рүстем Мишанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.